Жахан жаңалықтарына кезек берсек, Еуропа ежелгі дұшпан экономикалық дағдарыспен арпалысып жатыр. Жағдай мүшкіл мемлекеттердің башылары әлеметтік төлемдерді қысқартып, салықтың мөлшерін көбейтуде. Осы уақытқа дейін халықты барынша жарылқап келген Бельгия үкіметі де әлеметтік әжуаз топтарын қолдауды қысқартты. Себебі қазір адал еңбек етіп, елді көркейтудің орнына мемлекеттің есебінен күн көруді жөн көретіндер көбейген. Тақырыпты Нұрсұлу Қасым тарқатады. Бельгия Еуропадағы ең бақуатты елдердің бірі кезінде. Дағдарыс алқымнан алғалы, ауқатты ағайынның да басынан бақтайды. Мемлекеттік бюджеттің шығыны бүгінде ішкі жалпы өнімнің 13% құрайды. Экономикада өсім жоқ, шығын көп. Сондықтан Бельгия үкіметі белбеуді буа тартып, бір жыл ішінде мемлекеттік шығындарды 5 миллиард еуроға қысқартты. Біздің ел жұмыссыздық үшін ұзақ мерзімді жәрдемақы беріп, табысы 1000 еуродан төмен отбасыларға қаржылай қолдау көрсетіп келген Еуропадағы бірден бір ел еді. Жомарттықтың да шегі бар. Көпшілік дайын асқа жаман үйренді. Сондықтан әлеуметтік саясатты өзгертпеске амал жоқ. Барлық Еуропа елдері сияқты біздің елде осы уақытқа дейін өз тұрғындарын бастауға сұрап келген басқа да халықтарды қаржылай жарылқап келді. Бұл масылдықты күшейтті. Яғни мен елге не берем деп емес. Керісінше, елім маған тағы тегін не береді деп алақан жаюшылар көбейді. Бұл үлкен қасірет. Қазір елде 40 мамандық бойынша жұмыс күші жетіспейді. Ал жастар еңбек етуге құлықсыз. Жылдар бойы мемлекеттен жұмыссыздық үшін жәрдемақы алып келген жатып ішер жалқауларға бұдан былай бір тиын да төленбейді. Сарапшылар алдағы 10 жылда Бельгияда 500 000 адам зейнетке кететінін айтады. Белсенді жастардың азайып, қарттардың көбеюі тиісінше зейнетақы төлеуді қиындатпақ. Сондықтан үкімет 2030 жылға қарай зейнетке шығу жасын қазіргі 65-тен 67-ге көтеруді көздеп отыр. Үкіметтің әлеуметтік төлемдерді қысқартуға бағытталған шараларын бағбан Эрик Форд толық қолдайды. Қос жанар көрмесе де, Қайсаржан есігінің алдына егін егіп, туған туыс көрші қолаңды көкөніспен қамтамасыз етіп отыр. Бағбан қызанақтың 200 түрін және қоян өсіреді. Ауласындағы екі ешкісінің сүтін сауып ішіп, 20 шақты тауығының еті мен жұмыртқасын сатып жүр. Табиғатымнан қол қусырып отыра алмайтын адам едім. 20 жыл бұрын жарық дүниені көруден қалғанда қатты қиналғаным рас, бірақ есімді тез жидым. Ешкімге масыл болғым келмей көкөніс өсіруге кірістім. Қазір менің жұмағым осы. Дені сау адам ешкімнен ештеңе күтпей өзі еңбектенуі тиіс. Эриктің арманы әлемде бар 14 000 қызанақтың түр түрін өз бақшасында өсіру. Мемлекет Эриксінді еңбекқорлардан көмегін аямақ емес. Ал мына құрбақалар сынды үкіметке ауыздарын ашып отырған жалқаулармен күрес әлі күшейе түспек. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Брюссель, Бельгия.